Ел бойынша 8,8 миллион гектар жер тапшы, ал бүгінгі күнге дейін оның 5,2 миллион гектары мемлекетке қайтарылған. Енді аталған жайылым жерлерді бөліп тарату үшін үкімет пен облыс әкімдіктері бірлесіп мониторинг картасын әзірлемек. Президент кешегі үкімет отырысында осындай тапсырма берді. Негізгі міндет шаруаларға жерді тиімді етіп үлестіру керек, яғни ауыл азаматтарына нақты қолдау көрсетіледі. Ал Жамбылда профессор Аманбай Қарымбаев жерді бөлерде оны ғылыми негізде зерделеп барып шаруаларға беру қажет дейді. Жайылым жерлерді әуелі толық менен мониторинг жасау керек. Өйткені біздің жайылым шаруашылығының қазір жылдан жылға мынау экологиялық жағдайлар, антропогендік жағдайлар, тағы да басқа тиімсіз пайдалану мәселелері де бұл жерде орын алған. Сондықтан жайылым мәселесі қазір өте қиын.